Assalamu alaikum ardakta gayn, kayırlı tan kımbattı görülmen. Bisembinin birekeli tanında özlerinizben kayta kavuşkanımızga bek kuanıştımız. Jetsu Arnas Tanjarık Badarlamas tikeli eferde öz jumısın bastay jane efer tizgininde men Damir Nurmuhammed. Kımbattı görülmen, bizben birge bolıñızdar. Bugün sizlerge tanımdı derek, kızıqtı akparat, sübeli suhbat sunuğa dayınbız. Kezek aŋdatpada, aŋdatpadan keyingi әсем ән uyqaşu üşin sizler üşin. Bilip uyqaşayık. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз 200 жыл өмір сүретін тасбақалардың құпиясы неде? Қандай жануарлардың жойылып кету қаупі бар? Тек күлкі үшін видеолар топтамасы. Қызықты дерек, танымдық сюжет, таңғы жаттығу сүбелі сұхбат алдағы уақытта. Күн райы салқындап, біраз тымау тегізгендер бар. Әрине, жауын жауған сайын арты қарғаласама дейтін адамда үрей туады. Десек те енді күз мезгілін қыз мінезінде түсіну қиын ғой. Енді біздің болжам бойынша, бүгінгі күніміз әрине жарық болмақ, десек те енді күн райын жиі қарап отырғанымыз абзал болар. Кезекті күн райына берейік. Қарашаның екісіне арналған күн райымен таныс болыңыздар. Жаркенте ауа температурасы күндіз плюс 12, түнде плюс 7 градус. Шонжыда сынап бағамы күндіз плюс 15, түнде 0 градус. Кегенде термометр көрсеткіші күндіз плюс 9, түнде минус 1 градус. Нарын қолда ауа температурасы күндіз плюс 8, түнде 0 градус. Есікте сынап бағамы күндіз плюс 11, түнде плюс 3 градус. Талғарда сынап бағамы күндіз плюс 12, түнде плюс 4 градус. Қаскеленде ауа температурасы күндіз плюс 12, түнде плюс 3 градус. Ұзынағашта ауа температурасы күндіз плюс 12, түнде 0 градус. Бақанаста термометр көрсеткіші күндіз плюс 11, түнде плюс 3 градус. Қонаевта сынап бағамы күндіз плюс 11, түнде плюс 5 градус. Сарызүкте ауа температурасы күндіз плюс 11, түнде плюс 1 градус. Үштөбеде термометр көрсеткіші күндіз плюс 10, түнде плюс 4 градус. Жансүгіровте сынап бағамы күндіз плюс 8, түнде плюс 4 градус. Сарқанда термометр көрсеткіші күндіз плюс 7, түнде плюс 2 градус. Ұшаралда ауа температурасы күндіз плюс 8, түнде плюс 4 градус. Текелде сынап бағамы күндіз плюс 10, түнде плюс 3 градус. Облыс орталығы Талдыорған қаласында ауа температурасы күндіз плюс 11, түнде плюс 3 градус. Таңғы жаттығу, таңғы кофе өзімізді күні бойы сергек жүруімізге көмектеседі. Жалпы таңертеңгі организмді қалпына келтірудің бірден бір жолы ол таңертеңгі жаттығу жасау. Сондықтан да қымбатты көрермен орнымыздан тұрып, бізбен бірге шынығып жаттығу жасаңыз. Қайырлы таң, Таңжарық бағдарламасының көрермендері. Бүгін сіздермен мен Нұрмұхамбетова Гүлжан жаттығуымызды бастайық. Қолымызды иық деңгейімен қоямыз. Оң жаққа 4 рет, сол жаққа 4 рет айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 Енді денемізді бос ұстаймыз. Қолымызды иығымызға қоямыз. Алдыға 4 рет, артқа 4 рет айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 Енді қолымызды белімізге қоямыз да.
кең тыңыстаймыз. Демімізді, демімізді ішке қарай кіргізіп, сол демді қайтадан шығарамыз. Ал енді жаттығуымызды ары қарай жалғастырамыз. Қолымызды белімізге қойып, оң жаққа 4 рет, сол жаққа 4 рет айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Қолымызды алдыға созып, қайшылаймыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Ал енді келесі жаттығуымыз қолымызды демізге қойып, оң жаққа 4 рет, сол жаққа 4 рет ішке айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі 1 2 3 4 1 2 3 4 Ал келесі жаттығуымыз отырып тұрамыз, қолымызды алдыға қарай созамыз. Демімізді иық деңгейімен, аяғымызды иық деңгейімен қойып отырып тұрамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығуымыз оң аяқпен 4 рет, сол аяқпен 4 рет секіреміз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Ал енді тіземізді бүгіп, алдыға қарай созылып бүгілеміз. 1 2 3 4 Келесі аяқ. 1 2 3 4 Келесі аяқ. 1 2 3 4 Келесі аяқ. 1 2 3 4 Осымен жаттығуымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Құрметті көрермен, экранға жақын жайғасып, жаңалықтардан хабардар болайық. Себебі кезекте таңғы ақпарат айдары. Жетісу облысының Көксу ауданында 4 бірдей блокты модульді медициналық орталық ашылды. Құрастырылмалы кешендердің әрқайсына жергілікті қазынадан 32 миллионнан астам теңге бөлінді. Заманауи үлгідегі нысандар аудан орталығынан 30-40 шақырым қашықтықтағы елді мекендерге салынып, пайдалануға берілді. Мұқанша ауылында осыған дейін жеке медициналық пункт ғимараты болмаған. Сала қызметкерлері ескі мәдениет үйінің бір бөлмесін пайдаланып, науқастарға ем-дом шараларын жасап келді. Орталықтың салынуымен елді мекендегі ең өзекті мәселе шешімін тапты. Енді бас ауырып, балтырсыздағандарға заманауи мекемеде сапалы қызмет көрсетіледі. Жауапсыз ата-аналар бақылауға алынады. Еліміздің барлық өңірінде балалар арасында құқық бұзушылықтың алдын алуға бағытталған жедел профилактикалық іс-шара өткізілді. Рейд барысында 800-ден астам тексеру жүргізіліп, 239 ұсақ бұзақылық тіркелді. Соның ішінде оқушылар мектеп маңында 3,5 мыңнан астам жол жүру қағидасын бұзу оқиғалары анықталды. Түнгі уақытта балаларын ойын сауық орындарына жіберген үшін 2,5 мыңға жуық ата-ана жауапкершілікке тартылды. 302 ата-ана балаларды тәрбиелеу міндеттерін орындамаған үшін, сондай-ақ 57 ата-ана кәмелетке толмағандардың алкоголь ішкені үшін жауапқа тартылды. Талдықорғанда волейболдан Қазақстан Кубогының финалдық ойындары өтті. Оған ұлттық және жоғарғы лигада өнер көрсетіп жүрген 8 команда қатысып, нәтижесінде солтүстік Қазақстан облысының Қуаныш клубы жеңімпаз атанды. Олар ақтық сында Алматы командасынан басым түсті. Ал 3-ші орын үшін Түркістанның Тұран мен Талдықорғанның
Елімізден көп бөлігінде дауылды ескерту жарияланды. Ауарайының бұзылуына байланысты республиканың көп бөлігінде дауылды ескерту жарияланды. Елімізден батысы мен шығысында секундына 20 метрге дейін екпінді жел тұрады. Жетісу облысында түнде желдің жылдамдығы секундына 28 метрге дейін жетеді. Өзге оңтүстік өңірлерде тұман түседі деп болжануда. Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстарында қатты көктайғақ болады. Елордада қар аралас жаңбыр жауып, тұман түседі деп хабарлайды Қазгидромет. Әзірге келіп жеткен жаңалықтар легі осындай, тәулік жақсы жаңалықтармен қуантсын. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бізде кезекте күн сауалы мұқият болыңыздар. Бүгінгі біз эфир аясын жалпы жануарлар әлеміне арнап, бүгінгі эфир атауында жануарлар әлемі деп қойған болатымыз. Десек те, сіздер үшін сондай бір күн сауал қызықты оқиғалардың бірі жануарларға қатысты біз білмейтін қызықты дерек айтып, Жетісу арнасы ұсынған сыйлықты иеленіңіздер. Қымбатты көрерменіміз, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Кезекті жұлдыз жорамалға берейік. Бүгінгі күн бикештер үшін өте табысты күндердің бірі болмақ. Бастықтардан мақтау естіп, тіпті жаңа кездесулерге шақырту алады екен. Демек, кәсібіңіз жоғары дөңгелейді. Сондықтан да басқа да жұлдыз жорамалдар не дейді екен, бірге білейік. Дәл осы орайда енді біздің студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қоссақ. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Мен Талдықорған қаласынан Айтмолда аталарым. Ассалаумағалейкум ата, қалыңыз қалай? Бәрі жақсы. Сіз мына викториналарыңа оқып отырып, бір қызықты жайды айтайын деймін. Әрине. Мына жас кезімде, бала жас кезімде ұмытпайды ғой ешқашан. Мен мына малшының баласы болдым ғой. Жазда мына көшіп қонып жүреді ана малдың өрісін кемейту үшін түстеп жаңағы. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Қасқырдың ұясының қасына нетіп орны біз қоныстанып қалыппыз сонда. Сонда әкем әлгі қасқырдың бір күшігін үйге алып келді. Сен осы күшікті асырап ойна деп. Сонда күнделікті әлгі кешке жақын әлгі қасқырдың анасы ғой енді ұмып енді әлгі күшігін іздейді ғой енді. Әрине. Сонда әлгі қасқырлар әлгі малға тиіспейді ешқашан. Сонда әлгі мазасыдан 3-4 күн өткеннен кейін әлгі қасқырдың анасы қойға шабуыл жасады. Сонда әлгі бір қойды алып кетпейді, әлгі қойдың құйрығын жаралап кетті. Сонда әлгі әкем айтады, мына күшікті мен өзінің ұясына тастайын дейді. Сонда ертеңінде барып ұясына қайтадан апарып тастайды ғой енді. Сонда жаңағы неге жаңағы қасқырдың анасы жаңағы малға тиіспейді ешқашан. Соны жаңағы енді сондай ақылдылығын қасқырдың соны айтайын деп отырмын сіздерге. Тамаша апа, бұл енді бір ой саларлық оқиға екен. Шынында енді қасқырды қазақ текті жануардың қатарына жатқызады ғой. Апамызға алғысымыз шексіз. Күніңіз берекелі болсын. Сол
Son айтайын деген сендерге. Рахмет апа, хабарласқаныңыз үшін алғысым шексіз. Бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Қымбатты көрермен, тағы да хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар. Байланыс нөміріміз 417-57, қала коды 872-82. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің күн сауалын қайталай өтейік. Жануарлар әлеміне қатысты, жалпы жануарға қатысты қандай да бір қызық ақпарат білсеңіздер, бізбен бөлісіңіздер. Осы орайда хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қоссақ. Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай, жақсы ма? Ассалаумағалейкум, Шәркент қаласынан Бекмұхаммед ағаларыңыз ғой. Иә. Қалыңыз қалай? Жақсы, әйбетті. Барлық істеріңізге табыс, жетістіктер тілейміз. Әмин. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мына енді жануарлар туралы өте қызық деректер көп қой енді. Жаңағы мынау бізде бір туристер жаңағы сапармен барған ғой енді Америкаға барып. Сөйтсе бір жылқы фермасына барыпты. Жылқы фермасына барып жаңағы тұрып қазақша сөйлеген ғой, бір жылқыларды көріп тұрып. Сонда жылқыларды көріп тұрып сөйлегенде әлгі жылқы кісінеп дейді. Сөйтіп басынан сипап, мойнынан, жалынан сипағанда ана сондай мейірлене қарап адамға, сонда ана жылқы фермасының иесінен сұрапты, мынау қай жерден алып келген жылқы десе, осы Қазақстанның бір жылқы зауытынан сатып алған асыл тұқымды жылқы екен. Мынаның енді бізге адамға жаңағындай сондай қарап кісінеген бірінші рет көрдік деп таңғалған екен. Сонда ана қазақша сөйлегенді үйренген ғой енді бұрынғы иелерінің. Сонда қазақтың тілінде жаңағы жылқы жақсы түсінетін, қазақтың тілі деген енді керемет тіл ғой. Сондай оқиғаны бір неден, интернеттен оқығам енді. Сонымен бірге мынау тағы да бір қызық жайлар бар. Мысалы айғыр енді өз үйіріне бөтен айғырды кіргізбейді ғой, жаңа жолатпайды. Сондай өзінің үйірін таза ұстайды, жауға да қасқырға да бермейтін сондай қасиетті жануар ғой. Енді тауық мысалы бір жылда 190 жұмыртқа туады деген бір дерек бар енді. Сиырдың да тезегі жаңағы ең көп метан бөлетін сондай зиянды зат деп саналады. Мысалы тіл деген өзінің баласын жаңағы 22 ай көтереді дейді. Енді үлкен тілдің салмағы жаңа орташа киттің салмағындай болады деген бір деректер бар енді. Мысалы акула деген жыртқыш балық бар, олар әлгі 8 күнде тісін бір ауыстырып тұратын болғандықтан өте өткір болады және өте қауіпті болады енді. Ай, тамаша. Иә, керіктің мойнындағы мойын омыртқалары жаңағы адамдыкімен бірдей ғой саны, бірақ енді олардың омыртқалары ұзын болады деген дерек бар енді. Мысалы араға байланысты айтсақ та, араның жаңағы жұмысшылары болады, аналығы болады, сонымен бірге жаңағы өзінің патшасы болады дейді. Соның бәрі жаңағы бір грамм гүл жинау үшін 20-25 мың гүлге қонады екен. Ондай да есімізде бар енді, жаңағындай деректер енді осындай. Тамаша Бекмұхаммед аға, бір минутта 11400 рет қағатын қанатын сондай жәндік арай екен енді. Оның ызыңының бәрі жаңағы аузынан шықпайды, сол қанатының қаққан дыбысы деп осындай деректерді білемін енді. Ай, тамаша. Өзіңізден қызық ақпарат болды. Шынында бұны да әрине ескереміз, есте сақтаймыз. Бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Бәлкім жеңімпаз өзіңіз боларсыз. Күн берекеге толы болсын. Қымбатты көрермен, біз енді бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырайық. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан құрметті мейманымыз бар. Жақсылап таныстыра кетейік. Ноғайбеков Бекзат Бекбаевич, бас маман, Жетісу облыстық орман шаруашылығы жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы. Қош келдіңіз аға, көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыздар, қош келдік. Таңмен таласа тұрып бағдарламаға келгеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы ма? Таңғалай атты. Жақсы атты. Әдеттегіден ерте тұрдыңыз ба, жоқ әлде сол уақытта тұрдыңыз ба? Күнделікті уақыт қой. Енді аға, келгеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Күніңіз берекеге толы болсын. Орман шаруашылығы деп жатырмыз жаңағы. Енді қазір жастардың да көбінің қызығушылығы осы жаққа қарай ауып жатыр ғой. Бұл саланы толықтай таныстыра кетсеңіз, бұл саланың қызметі қандай? Қайырлы таң қазақ елі, қайырлы таң Жетісу өңірі. Біздің жаңағы Жетісу облыстық орман шаруашылығы жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының негізгі жаңағы міндеті
облысымыздағы орман шаруашылығы жануарлар дүниесі және ерекше қорғалатын табиғи аумақтар саласындағы бақылау мен қадағалау функцияларын жүзеге асыратын орган болып табылады. Жаңағы Жетісу облысының общий жаңа жер көлемі 11,18 миллион гектар құрайды. Соның 2 миллион 363 миллион гектары жаңағы аңшылық шаруашылық аумақтарына бекітіліп берілген. Жаңағы облысымыздың аумағында жануарлар дүниесін қорғайтын негізгі мекемелер жаңағы 50 аңшылық шаруашылық жұмыс жасайды. Мемлекеттік ұлттық табиғи парктер жаңа Алтын Емел, Жоңғар Алатауы мемлекеттік ұлттық табиғи парктері жұмыс жасайды. Бір мемлекеттік ұлттық қорық жаңа Алакөл қорығы жұмыс жасайды. Және де осымен қатар облысымызда 7 орман шаруашылығы қызмет атқарады. Осы айтылған мекемелерге жаңа мекемелермен бірге ұйымдасып жұмысты біздер қатар жүргіземіз. Жаңа жыл басынан бері осы табиғат қорғау саласында жаңағы аталған мекемелермен жаңағы жоғарыда аталған 800-ден астам рейдтік шаралар өткізілді. Жаңа өткізіліп 200-ден астам жеке тұлғаларға хаттама толтырылып, 10 шақты құжат жаңа сот органдары мен құқық қорғау органдарына берілді. Оның ішінде жаңа 4 жеке тұлғаға қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық жауапкершілікке тартылды бірнеше жеке тұлға. Жаңа жалпы айтатын болсақ, жаңа келтірілген жаңағы заң бұзылыс салдарынан, табиғат қорғау заң бұзылыс салдарынан елімізге 1 миллион 465 мың теңге айыппұл салынды. Оның жаңа 1 миллион 300-і қазіргі уақытта төленді. Және келтірілген жаңағы залал 3 миллион 500 мың болса, оның 1 миллион 800 мың өндірілді. Жаңа сот органдарына келтірілген залалдар бойынша 1 миллиард 300 миллион 736 мың теңге залал мемлекет пайдасына өндіру бойынша талап арыз беріліп, жаңа соттың үкімімен мемлекет пайдасына өндіру бойынша үкім етілді. Өте тамашаға, енді байқап қарасақ, шынында жан жақты сала бұл тек қана жануарлар әлемі емес, сонымен қатар барлық орманның, барлық даланың қауіпсіздігіне жауап береді десек те болады. Орман шаруашылығымен жаңағы жануарлар дүниесіне жаңағы толықтай жаңағы қадағалау мен бақылау жүргізіледі. Өте тамаша. Аға, енді қазірде қазақтың қанына сіңген қасиет қой аңшылық. Осы орайда аңшылық жиі бола ма? Браконьерлер жайлы не айта аласыз? Браконьерлер жаңа айтып жатырмыз ғой. 200-ден астам браконьер. Браконьерлер көп болады. Ол браконьер болмау үшін ол жаңа аңға шыққанда заңды аңшыда болу керек жаңағы. Аңшы билеті жаңағы аңшылық шаруашылықтың жаңағы аңға атуға берген жолдамасы және өзімен бірге алып жүретін қаруы жаңағы. Алып жүру қарудың алып жүріп жаңа сақтауға арналған рұқсат құжаты болу керек. Сонда ғана ол аңға өз еркімен шыға алады. Бекітілген шаруашылықтың аумағында шыға алады. Ал егер де жаңағы жағдайлар, құжаттар болмаған жағдайда ол қасақалық деп есептеледі. Ол Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінде құқық бұзушылық кодексінің 382-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Өте жақсы, енді қазірде браконьерлардың жиі шығатын мезгілі қайсысы? Күз бе, әлде жоқ, әлде көктем мезгілі ме? Негізгі шығатын айлар осы күз айы мен қыс айлары ғой. Жаңа көбінесе қар жауған кезде дейді, жаңа қансонарда бүркіт шығатынға деп. Сол көбінесе қар жауған кезде олар жаңа ізбенен жаңа шығады. Қардың ізімен жаңа жануарды аулауға шығады. Күз айы десек те жануарлардың толысқан айы ғой. Да, ол күз айдың толысқан айы. Жаңа нелері, төлдері жетіліп, жаңағы уже бір қажетке жарайтын кезі ғой. Мылтыққа көзделетін не кездер дейсіз ғой. Енді осы орайда маған бұл сала жалпы бала кезімнен өте қызық. Меніңше бұл саланың түрлі оқиғалары өте көп. Енді соның ішінде мысалы бұғы ату, болмаса тағы да басқа қызыл кітапқа енген бір киелі жануарды ату, бұл қанша айыппұл салынады? Ол жаңағы бізде жаңағы облысымызда негізгі омыртқалы жануарлардың 475 түрі мекен етеді. Оның 353 түрі жаңа құстар болса, 88 түрі не жаңа омыртқалы жануарлар болып саналады. Сүтқоректілер болады. Жаңа Қазақстанның қызыл кітабына облысымыз аумағында 69 омыртқалы жануар кірсе, оның екеуі қос мекенділер, бауырымен жорғалаушылар, үшеуі балық, үшеуі қос мекенділер және құстардың 43 түрі, сүтқоректілердің 18 түрі енген. Жаңа облысымыздағы жануарлар жаңағы қызыл кітапқа енгізілген және аңшылық объектілері болып табылады, екіге бөлінеді жаңа. Облысымызда жаңағы аңшылық объектісі болып табылатын жануарлардың
21 түрүн мекен этет. Олар жаңа сиз айткандай марал, тау эшки, кабан, элик, коян, кыргауылдар. Буларды жаңагы айтып отсу го, калай та кызыл китапка енгизилген кара куйрукту мисалы аткан жагдайда ол жаңагы Казакстан Республикасынын кылмыштык кодексинин 337-чи бабы менен бабынын тармактарына жана өзүңүз жасаган саракетине байланышты 3 жылдан 7 жылга дейин жана бас бостандыгынан айырылуу мүмкүн. Жана да бүкүл мүлктөрү тәркилене отуруп, сондо жоопкерчиликке тартылат. Ал эгерде жана бир кыргаулды аткан жагдайда болсо, ол жана акимчилик айыппул салынып, акимчилик жоопкерчиликке тартылат жана 382-чи бап менен. Оган 5 айлык эсептик көрсөткүч айыппул салынат. Бир кыргаулга. Ягъни 5 айлык көрсөткүч деген ол казыркы убакытта онун жана эсептелүү методикасы бар, көбөйтүлгөндө бир кыргаулды бүгүнкү күнү ататын болсоңуз 26500 теңге жана айыппул салынат бир кыргаулга. Ол жаңагы айыппул эмес, келтирилген залал сомасы болот. Айыппул 5 айлык канча болот 5 айлык? 17250 теңге болот. Бир кыргаулды атуу үчүн 40000 астам каражат кетет го. Чыгым. Мындай эле бир кыргаул атсаңыз 29000 теңге болуп тур. Ещё бир ненин бир мал бир койдун куну болуп тур. Оган сиз барасыз жана автокөлкө жана жанармай коюу керек, огынга пропан жанагы азык-түлүк алып чыгуу керек. Сонда аңчылык деген негизи өтө кымбат жана кымбат не го? Әбескойлук. Арине энди аң деген бул табигаттын сыйы го, жалпы табигат сонусу менен кызык, сонусу менен кызыкты. Энди бул салада жүргөнүңүзгө өзүңүз неше жыл убакыт болду? Бул салада негизи жүргөнүмө осы негизи 18 жыл болду, 18 жыл убакыт. Ал осы аткарып аткан осы орман чарбачылык инспекциясында казыркы жумуш орнунда жүргөнүмө 15 жыл убакыт болду. Бул саланын кызыгы мен каупу катар жүрөт го энди. Осы убакытка дейин бир болгон окуялар эсиңизде барбы? Кызыгы мен каупу көп го энди. Оны жана рейдтик чараларга чыгабыз. Ол кезде жанагы болот жана кийде ток ана жанагы өздөрүн дөкөй болуп сезинетиндер жана бой бермей токтоткан кезде түн убакыттарында өтө кауптуу болот бул жумуш. Жана каса кылыкка чыккан, кужатсыз чыккан адамдарды сиз аны кууп жүрүп тастап аны автокөлүктөрүн текшерүү барышында алар каршылык билдирет. Сондай кездер өтө көп болот. Жана әріптестеріміз ондай нелерге көп жанага кездешип жатат да. Ондай жагдайдан нелерде да болуп жатыр го, башка облустардан болду, жана мисалы кийик кезде атып кетип атты инспекторлор да, жана коркчулар да, жана аңчылык чарбачылыгынын эгерлери дейт. Олар да жанагындай мында сол каса кылыкка чыккан браконьерлер го, браконьерлер менен жанагы кездешкенде олар уже заңсыз чыккандан кийин качып кутулуудун амалын ойлойт, тасилин ойлойт, атып алган затын көрсөткүсү келмейт. Сондуктан олар менен кичине кылмышка дейин барат. Кылмышка дейин олар барат, текетирис болот. Энди чынында браконьерлер казырда көбөйүп жатыр го, солар жайлы фильмдер да түшүрүлүүдө, барынша эскертилүүдө. Энди десек да табигаттын берген сыйын баршабыз аялауга тийишпиз деп ойлойм. Энди ага менин билүүмчө былтыргы болмаса эстиген акпараттар боюнча казырда маралдардын саны жакшы өскөн деп жатыр. Марал, биздин облустагы марал жана марал дейт, маралдардын саны 4500, маралдардын саны 4500, эриктердин саны жанагы 7000 асат. Кызыл китапка енген кара куйруктун саны 7000, кызыл китапка енгизилген кулан деген мекен этет. Куландын саны 3700 асты. Жана кояндардын саны өзү 48000. Буларга баарлыгына жанагы атап айттык го, жанагы 50 аңчылык чарбачылыгы бар деп. Сол 50 аңчылык чарбачылыгы менен жанагы эрекче корголотун табигый аумактар, жанагы парктердин аумагында жүргүзүлгөн санактардын натыйжесинде ошолордун санын алабыз биз. Энди ага жалпы жер көлөмү өтө үлкөн го, ормандын ичинде баршалыкты энди толуктай таанып билүү мүмкүн эмес. Энди ошол орайда кандай чаралар колдонулган? Бир онлайн көрсөтүлүмдөр боло ма, жок алде жаныбарларды алыстан бакылоо жүйөсү боло ма? Казыркы кезде ошо бир нече жылдар, кийинки жылдары жанагы орман чарбачылыктарынын аумактарында жана эрекче корголотун табигый аумактарында сол жан жаныбарларды бакылоо үчүн фото тузактар, жанагы видео наблюдение дейт го, нелер солор орнотулган ар бир сай салаларында. Сону күндөлүктө жана сол жердеги мамандар коюп кетип, убакыты болот, сол кезде алып ичиндеги материалдарды жанагы данекелеп, өңдөп жана берип отурат. Мисалы кийинки жылдары анау ошол фото тузактын аркасында барыстардын мисалы бир нече нелери көрсөтүлүп, жанагы әлеуметтик желилерде таралып атыр. Сол жанагы улуттук табигый парктын аумагындагы барыстар көбөйдү деп атыр. Мурда Алтын Эмел улуттук табигый паркынын аумагында да барысты эстимеген болотубуз кийинки жылы, мурунку ошол убакка чейин. Кийинки ошо 2-3 жылда сондай фото тузактын көмөгү менен Алтын Эмелде жанагы 5-6 барыстын түрү мекен ететин жанагы балдары, аландары менен бирге жүргөн
Олар қалай, қай жерден сушып, қай жерден қоректенетінін мысалы сондай видеолар өздерінде жаңағы әрбір мекеменің мұрағатында сақталады. Енді барыс енді табиғат заңы бойынша жылына неше рет төлейді? Жылына бір 12 жылда бір төлейді дейді, негізі жылына бір рет өте жиі сирек кезде төлейді. Оның өзінде бір алаңнан? Бір алаңнан кейде екі алаңнан болады. Өте тамаша. Енді осы уақытта мен барыстың да әңгімелері маған өте қызық болып келеді. Шынында былтырлар байқап жатырмыз. Барыс ауылдың ішіне түсіп кетіп жатқан жағдайлар болды. Қателеспесем, Жоламан ауылы болды. Жоламан сол жаңағы Алтынемел жаңағы ұлттық табиғи парктің аумағында жаңағы Шеңгелді жақтан Шеңгелдің жазығында анау бір малшылар бағып жүріп қайтып кездесіп хабарласқан. Сондықтан сол хабар берген кезде Ақыл Жопырым деген мекеме бар, соның қызметкерлерімен жаңағы Алтынемел табиғи ұлттық парктің қызметкерлері жаңағы барысты ұстап, оған жаңағы шипавайт етіп қайтадан Алтынемелдің аумағына апарып жіберді. Ешқандай қауіп болған жоқ? Ешқандай қауіп болған жоқ. Арнайы жаңағы Алматыдан мекеме институт зоологиясынан жаңағы мамандарды шақыртылып, жаңағы өзінің ұйықтату нелері бар, сонымен ұстап қайтадан жіберілді. Демек жануарлар бақылаудан шыққан сәтте оларды қарайтын, оларды алып келіп қорғайтын тағы бір бөлек мамандар шақырылады. Егер де қажет болған жағдайда жаңа ұстауға инспекторлар олар бақылайды ғой. Ал жаңа қажет болып жаңа олар ұстау кезінде арнайы жаңа институт зоологиясынан Алматыдан жаңа арнайы орындардан адамдар шақырылады, мамандар. Оны жаңа бақылайды, оны нетеді, қай уақытта қалай ұстау керектігін. Мысалы, жер сындырып Алтынемел жаңа ұлттық табиғи паркінде құландарды айтып жатырмыз, көбейіп жатыр деп. Сол құландарды басқа аяқта жер сындыру, басқа аяқтарды өсіру мақсаттарында мысалы былтыр 16 құлан Балқаш ауданына жіберді, Алматы облысына. Сол кезде де жаңа мамандар келеді да өздері күнделікті сол жерде бірге жаңа инспекторлармен бірге жұмыс атқарып ұстап аулап жаңа жіберетін жаққа жібереді, қажет болған жағдайда. Өте тамаша. Енді менің өзім сол Керуақ ауданының тумасымын ғой, тау бөктерінде туып өскен. Бір жылдары қарғалың сәтте жануарлар тіпті ауылдың ішіне түсіп кетіп жатады. Әсіресе елік. Ол елік, иә. Ол еліктер көбінесе таудың басын қар басқан кезде Керуақ ауданы сол Матай тауы ма айтып отырсыз ғой. Сол Матай тауларын жаңағы қар басқан кезде неғұрлым етекке түседі ғой, аңның бәрі етекке түсіреді. Бер жағы жаңағы ауыл жаққа түсе, арғы жағы жаңағы күнгей беті сол Алтынемелге қарай ауады аңдар. Ауып етегіне түседі. Енді ол қар қалың болғаннан кейін неғұрлым жазыққа қарай азық түлік азық қоры бар жерге қарай жақындайды олар. Енді үлкендерден естіген әңгімем бойынша жаңағы ешкінің төлі үлкен болып жатса, әй болған тау ешкінің түскені анық деп отырға, ондай жағдайлар бола ма негізі? Оны енді олай естімеппін жаңағы. Ал негізі енді неткенде арқар мирнос қойының өзін жаңағы өзіміз шаруасында пайдаланып жүрген арқар мирнос қойы сол арқардан алынды ғой негізі. Арқаның будандасы түп тамыр арқар. Оны жаңа өзіміздің қазақтың ғалымдары жаңағы 50-ші жылдары зерттеп жаңағы несін тұқымын бірнеше поколение дейді ғой шалыстырып будандастырып осы арқар мирнос қойларын алды ғой. Енді жаңағы барыстың әңгімесіне оралсақ, қар барысы бөлек, жай барыс бөлек бола ма? Жоқ, ол барыс, бірақ барыс бізде Қазақстанда мекендейтін жаңа қар барысы дейді. Қар барысы. Қар барысы деп аталады жаңа снежный барыс деп. Бұл жануар енді несімен киелі? Бұл қар барысы деген енді өзі сондай жыртқыш жаңағы. Өзіне сондай мықты сақ жануар ғой, мықты жаңағы басқа көп жануарлардан жаңағы басымдығы жаңағы. Жаңағы не дейді жау. Өзінің тартымдылығы. Ол сұр сымбаты ол енді әдемі болып келеді. Жаңағы келбеті түсі жаңағы өзі ақ теңбіл болады. Ұзын сонда сұр сымбаты. Өте әдемі жануар болып есеп көрінеді. Өзі көп тұрақты, өзі ұзындығы 130 сантиметр. 3 метрге дейін болады өзі құйрығын қосып несіткен кезде. Биіктігі бір 60-70 сантиметр болып. Бір 60-70 килограмм салмақтағы жануар болып саналады. Бұндай жануарларды енді адамға үйрету, қолға үйрету қиын ба? Енді барыс барысты енді бұндай жануарларды үйретіп жатыр ғой, зоопарктерде бар ғой біздің, мысалы аюлар бар жаңағы. Жануарлардың бірнеше түрі зоопарктерде, хайуанаттарда арнайы мамандардың несімен көмегімен үйретіледі. Енді қазір ақшаң болса тіпті жануарды сенің қолыңа бағынады деп жаңағы арабтардың арыстанмен жүргенін, үйде асырап жатқанын көп көрсетеді. Иә, ол жаңағы ондай нені жаңағы оны елімізде реттейтін жаңағы халықаралық конвенция жаңағы CITES деген конвенция бар, сол халықаралық жағдайда реттеліп жаңа
өкмөттүн каулулары менен өкмөттүн берген уруксаты менен аны алып кеп жана эгер уруксат кагазыңыз сондай болсо, акеп жана колуңузда устап жана багууга болот. Энди азыр интернет желисине түрлү пикирлер чыгууда го, жаңагы браконьерлердин көбөйүүнү да солор себеп деп ойлойм. Мисалы, түрлү аңгеме хаосөт таратат, богунун бүйүзү ошончалык акча турат экен, болмаса териси ошончалык кымбат турат экен деп. Бул жайлы эмне ойлойсуз? Ол дурс айтасыз, жаңагы богунун могонун бүйүзү жаңагы пантоклин деп атат, жаңагы канын ичеде өз жерде жаңагы көп жерде анып катон карагайда, мисалы, биздин эң облусумузда жок го анда, бугун мен жаң не дейтин, эм дейтин жерлер, мисалы, Чыгыш Казакстанда Алматы облустарында жаңа бар го. Могонун жаңа маралдын көктөмгү убакта жаңа мүйүздөрүн алып соган жаңа адамга эмге пайдаланат жаңа. Жана да жаңа биздин облусумузда жок жаңа ак бөкөн дейт мисалы. Ак бөкөнүн мүйүздөрү жаңа сондай дәрлік неге пайдаланады, жаңағы пайдаланып көрші елдерге сатылып отыр. Сондай жаңағы бізде былтыр облысымызда 3-2 жаңағы заң бұзушы, құқық табиғат заң бұзушы пайда болып, жаңағы тасымалдау дейді ғой. Жаңағы бөкендердің мүйіздерін тасымалдау бойынша 2 іс-шаралар өтіп, сонда бірнеше адам 2 группа дейді ғой, 2 топ болып ұсталды, жаңағы құрықталды. Олардан бір неше жаңа бөкендің мүйіздері тәркіленіп, сол жаңағы бөкендің мүйізінен жаңа айтып жатырмыз ғой, 1 миллиард 300 миллионнан астам жаңа мемлекетке пайда жаңа зиян келтірді, жаңа бөкендің мүйіздерін тасымалдау. Оларды жаңа тасымалдауға болмайды. Оның бәрі жаңа мүйіздер дериват деп айталады. Дериваттар жаңағы үкіметтің қаулысымен тізімі бекітіліп, дериваттардың кәдімгі тізімі болады. Тұяғы, жануардың жаңа мүйізі деген. Оның жөні жоқ, құр мүйіз екен деп алып тасымалдай беруге тоже рұқсат болмайды. Оның бәрін рұқсат қағазы керек. Барлығы тек рұқсат қағаз арқылы ғана іске асырылады. Рұқсат қағазбен ғана. Енді рұқсат қағаздың өзінде бір белгілі шектеу болатын шығар. Да, ол рұқсат қағаз белгілі шектеу болады ғой. Ол жаңағы маралдарды жаңағы маралдың мүйізін жаңағы не аңшылық жасаған кезде олар жаңағы үйіне сәндікке қойып жаңа не қылады. Сол маралға рұқсат алып, маралды атқан кезде соның мүйізін өзіңіз пайдалануға болады, например. Не болмаса. Өте жақсы. Енді осындай жиі браконьерлердің қолына ұшырап жататын жануарлар емес, сонымен қатар құстар да болып жатады. Мәселен, араб елдерінде біздің сұңқар деген құсқа деген бір жерде қаршыға деп айтады, бір жерде сұңқар дейді. Арабтардың қызығушылығы қатты деп естідім. Енді бұл құсқа қаншалықты қауіп төніп тұр? Бұл құсқа биылғы алдыңғы жылдары 2022-21 жылдар болған жаңағы бір-екі фактылар анықталып, оларды жаңағы сот мәселесіне бергенбіз. Қазіргі уақытта жаңағы сұңқарлар дейді ғой, жаңағы қаршығалар. Бір қаршығаның жаңағы ол қызыл кітапқа енгізілген жануар түрі болып, құс түрі болып саналады. Ол жаңағы 700 айлық есептік көрсеткіш. Егер де ол бір қаршығаны заңсыз ауласаңыз, 700 айлық есептік көрсеткіште жаңағы айып жаңағы мемлекетке залал келтірілді деп есептеледі. Айыппұл саны теңгеге шыққанда? Залалды теңгеге шақсаңыз енді 700-ді қазіргі көбейтсеңіз 2 миллион ба? 3 миллиондай ақша болады ғой. 3 миллиондай ақшаға жаңағы мемлекеттің жаңағы жануарлар дүниесіне залал келтірілсе ұстасаңыз заңсыз. Сондай нелер жаңағы соттарға сондай құжаттарды бергенбіз. Сот басында қаралған. Енді қазірде сондай түрлі қауесеттер өтіп жатыр ғой. Жүріп жатыр, арабтар елі осындай құсты осындай ақшаға бағалайды екен деп заңсыздыққа итеріп. Оны айтып жатыр, ал арабтар елінде қымбат деп, бірақ биылғы жылы біздің облыс аумағымызда енді ондай жаңағы не болған жоқ оқиғалар. Оқиға тіркелген жоқ. Енді құстар жайлы айтып жатырмыз ғой, дуадақ құсы жайлыға. О, дуадақ демекші, дуадақ ода қызыл кітапқа енгізілген. Биылғы жылы жаңа облысымыздың аумағында 2000-нан астам дуадақты жаңағы ерікті жаңағы далаға жібердік, өсірілген жерден. Ол жаңағы Шымкентте өсіріліп, Шымкентте баптап, осы жаққа кеп, осы жақында ертеңдері тағы да бізде, ертең бұрсы күндер осы жақын күндер арасында тағы да дуадақтың бір тобын жаңағы облысымыздың аумағымызда жіберу қарастырылып отыр. Бұл құстың ерекшелігі неде? Ерекшелігі болғанда ол сол өзіміздің анау үйдегі кішкентай тауықты жаңағы неге тауықты мағақ дейді анау кішігірім неге ұқсайды жаңағы? Бөденеге. Бөденелерге ұқсап соның ерекшелігі әдемілігінде ғой ерекшелігі. Содан кейін жаңағы енді басқа не үшін ерекшелігі әдемілігімен оны етін пайдалану үшін ғана ұстайды елдер. Демек етіне қызығушылық болса, оның да бір емдік шарасы бар ғой. Емдік шаралығында болуы мүмкін болады. Енді ол әр құстың, әр аңның емдік шаралары көп қой. Оны біз біле бермейміз. Жаңағы оны жаңағы өздері емшілікпен айналысатын жаңағы сондай дәрі дәрмек жасайтын адамдар біледі.
Енді оны өзіміз білмегендіктен. Енді қазір осы жануарлардың ішінде бір жойылу қаупі төніп тұрған бір сирек кездесетін жануар бар ма? Енді жаңағы өсімдіктер мен жануарлар сирек түріне енгізілген жануарлардың бәрі сирек кездеседі, қауіп төніп тұрған жануарлар болғандықтан сол қызыл кітапқа жаңа тізбесіне енгізілген ғой. Мысалы жаңағы айтып жатып біздің облыста жаңағы барыс бар, қарақұйрық бар, құлан. Жаңағы оған жаңағы құсыз айтқан құстардан дуада, қаршыға, жаңағы қоңыр аю дейді, тянь-шань қоңыр аюы. Жаңағы тау сусары дейді. Осылардың барлығы жаңағы қызыл кітапқа енгізіліп, жаңағы қорғалып, бүркіт, бір қазан, аққұйрықты су бүркіті дейді. Облысымыз аумағында нетіп, олар қауіпі төніп, жойылып баратып, саны аз болғандықтан бұлар жаңағы тізімге енгізілген. Енді осы орайда жануарлар әлеміне жаңағы айтып жатырмыз, аға, қауіп төндірілді деп. Ал табиғатқа байланысты, мысалы біздің естуімізше сексеуіл ағашын кесуге болмайды. Қазірден сексеуіл өсірумен тіпті арнайы айналысып жатқандар да көп. Да, біздің жаңағы сексеуілді көп отап кесуге болмайды, ол бір жылда рұқсат болған. Қазіргі уақытта кейінгі 5 жылдар көлемінде уже ол рұқсаттар тоқтатылды арнайы. Ол тек қана арнайы мақсатта тазарту мақсатында ғана болмаса, ол толығымен жаңағы кесуге болмайды. Ол жаңағы орман шаруашылықтар бар ғой айтқан. Мысалы бізде Қаратал ауданында жаңағы үштөбе орман шаруашылығы бар. Сол жерде жаңағы күзде, көктемде жаңағы өздерінің жаңағы егу екпелері еге егеді, сол жерде сексеуілдерді тұқымнан шашып өсіру жұмыстары жаңағы орман шаруашылығы жүргізеді. Өте тамаша. Жаңағы бізде сол Жаркент орман шаруашылығы мен облысымыз аумағында жаңағы Қараталда үштөбе орман шаруашылығы осыларды күздік жаңа көктемдік жаңағы себу жұмыстарын жүргізеді. Енді сексеуілдің жүзіне қарасаң бір арнайы егіп өсіру мүмкін емес сияқты көрінеді, десек те осымен айналысатындар бар ғой. Бар бар, орман шаруашылығы нетіп жаңағы орманшылар күтіп баптайды. Солардың жаңағы қызметі, жұмысы. Ол енді сексеуілді көбінесе алған кезде жаңағы үйге жылытуға оның жаңағы қызуы көп деп халық кезінде ота жіберді ғой жаңағы. Ол жылдары қымбатшылық кезінде көмір жоқ болды. Қазір енді Құдайға тәуба, еліміз жаңағы жақсарып жатқан кезде енді оны да қазір көп елдер қолданбайды енді. Негізі жаңағы құр тек қана шашлық дейді ғой, жаңағы қауіп пісіру үшін ғана. Оны да қазір тоқтатылды қазіргі уақытта. Жаңағы бізде де қаламызда андамында ай сайын жаңағы рейдтік іс шаралар жаңағы құқық қорғау органдарымен бірлесіп жаңағыдай сол қауіп жаңағы шашлық сататын жерлерде жаңағы нелер бәрі магазиндер жаңағы рейдтік іс шаралар жүргізіліп отырады. Енді аға, жаңа айтып жатырмыз, мысалы бір аңды ату үшін белгілі бір рұқсат қағаздары керек, оның мылтықтың рұқсат қағазы керек деп. Сонда жаңа қызыл кітапқа енген жануарларда рұқсат қағазбен ғана атуға болады ма, қалай? Қызыл кітапқа енген жануарларды ол вообще мүлдем атуға болмайды оны. Тек қана үкіметтің қаулысымен ғылыми салада оны зерттеу үшін ғана алынады. Ал былай ол атуға мүлдем тыйым салынған олар. Атуға болатындарды айтады, жаңағы аң аулау объектісі болып табылатын жануарлар дейді. Жаңағы алдында айттық қой, қабан, марал, елік, жаңағы тау ешкі, қоян, қырғауыл, үйректің түрлі үйректер, кекілік, жаңағы облысымыз осылар атуға түріне жатады. Десек те енді рұқсат қағазсыз бұл жануарларды атуға болмайды? Иә, рұқсат қағазсыз болмайды. Рұқсат қағазды жаңағы арнайы аңшы куәлігін алу керек. Жаңағы аңшы куәлігін жаңағы облысымызда беретін жаңағы қансонар, Талдықорған өңірлік қансонар бар филиалы. Соған барып жаңағы охот минимум, аңшы минимум бар, содан жаңағы емтихан тапсырып өздері сол жерден жаңағы алады. Мысалы жыртқыш аңдар қатарынан қолға үйренген малдарға бір қатты қауіп төніп тұрса, жаппай атуға рұқсат беріле ме? Мысалы қасқыр жануары. Қасқыр жаңа шибер дейді, ол сан реттеуге жататын жануар түрі болып табылады. Оларда сан реттеуге бізде жаңағы биылғы жылы, осы ағымдағы жылы облысымызда 462 қасқырға және 29 шибөріге жаңа атуға рұқсат берілген. Сонымен қатар жаңа қасқыр мен шибөріні аңға шығып баратқан жолдамасы бар кез келген аңшы жаңа жолда кетіп баратқан кезде қасқырды шибөрін көрсе атып алуға болады, мүмкіндігі бар. Ал егерде өзіңізге қауіп төніп тұрған жағдайда қорғану үшін оны да атуға болады. Әрине, енді десек те барлығы заң аясында болғанда заң жүзінде асырылады бәрі.
Енді аға қазірде осы орман шаруашылығы жалпы жануарлар әлемі барлығында Жетісу облысы бойынша неше қызметкер қызмет көрсетеді? Бізде жаңағы жоғарыда айтқанда 7 орман шаруашылығы бар, 3 ерекше қорғалатын табиғи аумағы бар, 50 аңшылық шаруашылығы бар. Осы аталған мекемелерде мыңнан астам жаңағы қызметкер, жаңағы орманшы бар, инспектор бар, жаңағы егер дейді, осылар мыңнан астам қызметкер жұмыс жасайды. Өте тамаша. Енді аға келгеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Таңмен таласа тұрып, таң жарық бар, Жетісу бар деп бізді хабардар ету үшін көрерменге хабар беріп, алғысымыз шексіз. Қашанда жақсы жаңалықпен ғана қуантыңыз. Жануарлар әлемі өссін, көркейсін, көбейсін. Табиғаттың сыйы ғой. Осындай табиғат қазынасын қорғап жүрген сіздерге де алғысымыз шексіз. Рахмет сіздерге, рахмет. Енді осы орайда біздің Жетісу жалпы таң жарыққа келген қонақтардың салт-дәстүрі бойынша Жетісу жеріне, қазақ еліне өзіңіздің жылы тілегіңізді айтсаңыз. Енді не тілек айтамыз? Енді алғашқы болып эфирлерге шығып отырмыз. Енді жаңа айтып отырмыз, қайырлы таң қазақ елі, қайырлы таң Жетісу өңірі. Енді осы сәтті пайдаланып отырып, барлықтарыңызға, елімізге жаңағы еліміз өркендей берсін, жайнай берсін, жасай берсін Қазақстан. Басқа не дейміз? Тек қана жақсылық болсын. Алғысымыз шексіз. Бәріміз табиғат саясында жүргендіктен осы табиғаттың жаңағы таза болуына, табиғаттың келесі ұрпаққа қалдыруына бәріміз атсалысып, үлесіміз қосайық. Өте тамаша. Енді қымбатты көрермен, бағдарламамыздармен қарай жалғастырайық. Бекзат ағамызбен болған керемет сұхбаттан кейін өздеріңізге жақсы түсінген боларсыздар. Жалпы табиғаттың сыйы бұл әрине жануарлар, өсімдіктер. Тіршілік барлық иесі бұл табиғаттың берген сыйы. Оны аялау керек, қастерлеу керек. Десектен де аңшылыққа қатты құмартудың да жөн жосықсыз қажеті жоқ деп ойлаймын. Осы орайда ағамыз айтқандай қызыл кітапқа енген жануарлар туралы, қызыл кітап жайлы біздің әріптесіміз Әділ Құтбайдың түсірген сюжеті бар еді. Соны бірге тамашаласақ. Қызыл кітап халықаралық табиғат қорғау одағының халықаралық дәрежедегі құжаты. 1963 жылы алғаш басылып шықты. Оның мақсаты жер бетіндегі жойылып бара жатқан аң құстарды қорғауға алу. Бір қызығы, бұл кітапқа ең алғаш тіркелген жабайы аң қасқыр екен. Алайда қазақ ауымында мал шаруашылығының зиянкесі саналатын түз тағысының табиғатта алатын орны ерекше. Жалпы Қазақстанда қасқырдың 4 түрі кездеседі. Солтүстік қасқыры, оның еркегі, яғни ең ірісі болып табылады солтүстік қасқыр. Салмағы 80 кг-ға дейін жетеді, және де дала қасқыры, шөлейт қасқыры, және де Тибет немесе таулы қасқыр деп аталады. Тіршілікте қасқырлардың түрлері, яғни азайып кететін болса, жалпы табиғатта тазалық болмайды. Көбінесе жаңа айтып өткендей, өлекселермен дейміз, немесе қасқырлар бір малшының қораста түсетін болса, соның арасындағы ең жарақаттағанын, яғни өзінің қанжығасына байлайды деп айтады. Бүгінде елімізде 835 жануар мекендесе, оның 475 түрі Жетісу облысының аумағында тіршілік етеді. 2014 жылы өңіріміздегі сирек кездесетін жабайы жануарлардың санын көбейту мақсатында мемлекет арнайы заң қабылдады. Онда ұлттық парктерде аңшылық жасау тыйым салынды. Соның арқасында жойылу алдында тұрған аң құстар саны біршама көбейіпті. Жалпы Қазақстан Республикасының қызыл кітабына енгізілген 69 омыртқалы жабайы жануарлар бар. Оның 43 түрі жаңағы құстар, 18 түрі сүтқоректілер болып табылады. Қазіргі таңда негізгі тұяқты жануарлардың ішінде қызыл кітапқа енгізілген ол қарақұйрықтар облыс аумағында, құландар және арқарлар болып табылады. Осы сирек кездесетін жануарлар санын сақтау бойынша облыс аумағындағы табиғат қорғау мекемелері мен жергілікті атқарушы органдары, қоғамдық бірлестіктер, сондай-ақ жаңағы қорықшы қызметі, табиғат қорғау мекемелерімен бірге бірлескен жұмыс жоспарлары тұрақты жыл сайын құрылып, жаңағы бірлескен рейдтік шаралар тұрақты түрде жүргізіліп отырады. Қанжығасы майланған аңшылар қызыл кітап парағын әрдайым қалыңдатады. Кезінде азық үшін ауланатын жануарлар бүгінде ермек үшін қырылып жатыр. Сондықтан әлемдік ғалымдар табиғаттағы күн райының бұзылуы тікелей аң құстардың азаюына байланысты дейді. Сондықтан қоршаған ортаны қорғау баршаның парызы. Әділ Құттыбаев, Ғабит Қабдырахман, таң жарық бағдарламасы.
Кымбатты көрермен, жалпы жаңа келген қонағымыз арқылы да, біздер арқылы да сіздермен жануарлар жайлы түрлі ақпаратпен бөлісудеміз. Осы орайда сіздер де жануарларға қатысты қызықты ақпаратпен бізбен бөліссеңіздер. Хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз 40 17 57, қала коды 872 82. Жануарларға қатысты қызықты ақпараттар өте көп. Мысалы, күнделікті өзіміз көріп жүрген ит жануары адамның мың сөзін дөп түсінеді екен. Сол сияқты тасбақа жануары да жылы сөйлесеңіз мойнын созып мұқият тыңдайды. Ал қатқыл дауыспен сөйлеген кезде ол да қабыршығына тығылады екен. Бұл да бір жануардың да адам мінезі секілдісін білдіретін сияқты. Осы орайда тасбақа жайлы тағы қандай қызық дерек бар екен, бірге сюжеттен көрейік. Тасбақалар орта есеппен 200 жылдай өмір сүреді. Көптеген адамдар тасбақалардың өмір сүруі олардың жай қозғалуына тәуелді деп ойлайды. Ал шындап келгенде ұзақ жасауының құпиясы ішкі ағзаларына байланысты. Тасбақалардың ішкі ағзалары қартайған шағында да жастық шақ кезіндегідей жұмыс жасайды екен. Негізінен тропиктік және субтропиктік аймақтарда таралған бауырымен жорғалаушылардың 250-ге жуық түрі бар. Бұлардың барлығына ортақ сүйекті мүйізді немесе сүйекті терілі болып келетін сауыты болады. Оның ұзындығы 12 сантиметрден 2 метрге дейін жетеді. Ежелгі үнді жерінде соғыста қалған ретінде пайдаланған да көрінеді. Құрметті көрермен, өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл тасбақалар қызыл құлақ тасбақа деп аталады. Олай аталуының себебі құлақ жақтарында қызыл түсті дақтары бар. Тасбақаның өзге тіршілік иелерінен ерекшелігі ұзақ уақыт қоректенбей, су ішпей жыралатындығында. Арқасындағы мақты сауыты тасбақаны температуралық толқулардан сақтайды. Қыстың қатты аязында не жаздың апта ыстығында олар тіршілік етуді тоқтатады. Яғни мұндай сәттерде тасбақалар терең ұйқыға кетеді екен. Аяужан Болатқызы, Бауыржан Алиасқар, Таң жарық бағдарламасы. Әрине, тасбақа жайлы да қызық дерекке көз жеткіздік. Енді тасбақаның да түрлері өте көп қой. Бірі су тасбақасы, бірі құрлық тасбақасы. Десек те енді біз күнделікті көріп жүрген жануарлардан бөлек, біз білмейтін жануарлар әлемі де бар екен. Енді бұл жайлы үйдегі әкелеріміз, ағаларымыз жақсы білет шығар. Себебі теледидар қосқан сәтте бірден жануарлар әлеміне кіріп кететін анық қой. Мысалы, өзіміз күнделікті көріп жүрген төрт түліктің қатары жеті қазынан біріне жататын жылқының өзінде жылқының ерекше сұлу түрі фри жылқысы деп аталатын түрі де бар. Бұл жылқының ерекшелігі дене бітімі ірі әрі жал құйрығы көмірдей қара екен. Сондай ақ дізеден төмен қарай шашақталған тұяқтың үстінде осындай шашақ басып тұрады екен. Енді фри жылқысы жайлы осындай қызық ақпаратпен бөлістік. Біз білмейтін тағы да қандай жануарлар әлемі бар, бірге көрейік. Әлем құпияға толы. Бір қырын зерттеп ашқанша бізге жұмбақ мың сұрақ тұрары анық. Тіпті біз білмейтін жәндіктер, өсімдіктер және жануарлар да бар. Адам өмірінде тек қана табиғаттың емес, жануарлардың да алар орны ерекше. Десек те біз күнделікті көретін жануарлар әлемінен өзге де тіршілік иелері бар. Солардың ішінде ерекше көбелектердің бірі Грета Отто. Ерекшелігі қанаттарында түрлі түсті қабыршықтар жоқ, құрылымы мөлдір. Өйткені ол ұшатын ортасына байланысты қанаттарының түсін өзгертеді. Бұл таңға жайып қабілеті оларға өзге жәндіктерден қорғануға көмектеседі. Жол барыс десе болғаны көзімізге бірден теңбіл қызғылт жыртқыш елестейді. Алайда оның басқа да түрлері бар. Мысалы, ертегілер әлемінде көрініс табатын ақ жол барыс. Бұл жай ғана фантастика емес. Ол ақ бенгал жол барысы. Жануардың бұл түрі әлемдегі ең әдемі жыртқыштар қатарына жатады. Тіпті ол ұлылықтың символы деген атауға ие болған. Генетикалық мутацияға байланысты ол ақ түсті болып туылады. Тек қана тері түсімен ерекшеленбейтін жануардың көзі де басқаңдарға ұқсамайтын көк түсті. Ең айлакер жануардың түрі әрине түлкі. Түлкілерде түрлі болады. Оның ерекше түрі феник деп аталады. Фениктер басқа түлкілерден ұзын құлақтарымен ерекшеленеді. Бұл жануарларға қорғануға сондай-ақ жемтіктерін жақсы естуге мүмкіндік береді. Солтүстік Африкада көп кездесетін жануар болғандықтан терісі сезімтал, суыққа шыдамсыз. Табиғаты бауырмал келгендіктен оларды үй жануары ретінде де қарауға болады екен. Дамир Нұрмұхамед, Бауыржан Алиасқар, Таң жарық бағдарламасы.
Кымбаттуу көрөрмен, бағдарлама соңына дейін аздаган уақыттар қалды, сондықтан да хабарласып, хат жолдап үлгеріңіздер. Бүгінгі күннің күн сауалын қайталай өтейік. Жануарларға қатысты біз білмейтін қызықты ақпаратпен бөлісе кетсеңіздер. Байланыс нөміріміз 40-17-57, қала коды 872-82. Хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар. Кымбаттуу көрөрмен, бүгүнкү жоспарларыңыз кандай? Бәлким достарыңыз менен жыйналасыз, бәлким отбасылык серуен курасыздар. Десек те, энди табигат аясына чыга жатсаңыздар, күн ырайынан хабардар болгондоруңуз жөн. Биз күн ырайын сиздер үчүн Жетүү арнасын энди коскон көрөрмен үчүн кайталай өтөйк. Күн ырайынан хабардар болоюк. Карашанын экисине арналган күн ырайы менен таанып болуңуздар. Жаркентте ауа температурасы күндіз +12, түнде +7 градус. Шонжыда сынап бағамы күндіз +15, түнде 0 градус. Кегенде термометр көрсеткіші күндіз +9, түнде -1 градус. Нарынқолда ауа температурасы күндіз +8, түнде 0 градус. Есікте сынап бағамы күндіз +11, түнде +3 градус. Талғарда сынап бағамы күндіз +12, түнде +4 градус. Қаскеленде ауа температурасы күндіз +12, түнде +3 градус. Ұзынағашта ауа температурасы күндіз +12, түнде 0 градус. Бақанаста термометр көрсеткіші күндіз +11, түнде +3 градус. Қонаевта сынап бағамы күндіз +11, түнде +5 градус. Сарызүкте ауа температурасы күндіз +11, түнде +1 градус. Үштөбеде термометр көрсеткіші күндіз +10, түнде +4 градус. Жансүгіровте сынап бағамы күндіз +8, түнде +4 градус. Сарқанда термометр көрсеткіші күндіз +7, түнде +2 градус. Ұшаралда ауа температурасы күндіз +8, түнде +4 градус. Текелде сынап бағамы күндіз +10, түнде +3 градус. Облыс орталығы Талдыорған қаласында ауа температурасы күндіз +11, түнде +3 градус. Кымбаттуу көрөрмен, таңертеңгі көңіл күйіміз тамаша болса, күніміз күлумен өтеді. Жалпы күлкіге байланысты көптеген деректер бар. Қазақта күлкі өмірді ұзартады деп жатса, Қытайдан алығы жымиған жүзге пышақ жүрмес дейтін жақсы сөз бар. Енді шығыс деректеріне сәйкес, күлкі арқылы адамның ішкі мінез құлқында анықтауға болады екен. Сондай-ақ енді күлкінің басқа да деректері өте көп, сондықтан да таңымыз күлумен атсын, көңіл күйіміз көтеріңкі болсын. Сіздер үшін тек күлкі үшін. Күлкі өмірді ұзартса, мәңгі өмір сүріңіз. Біз сізге көмектесеміз. Бұның барлығы тек күлкі үшін. Бүгіннен бастап спортпен айналсам деп шешкен сияқты. Дәл осы мысықтай мықты болғысы келген шығар. Тіпті тышқанда салауатты өмір салтын ұстануда. Ал папугай болса шуды қойып баспен айналып жүр. Үйге кешігіп келіп кіру үшін бимен көңілін аулауда. Жаңа киім алғанда бізде айнаның алдында осылай көрінеміз. Күнімізді дәл осындай бимен көңілді өткізейік. Күліп жүрейік, әдемі өмір сүріп жүрейік. Дамир Нұрмұхамед, Бауыржан Алиасқар, тек күлкі үшін.
Жанварлардын түрлү кылыгына карап бөргүлүп алдык. Энди ошо орайда студиябызга хабарлашкан көрөрменибиз бар экен. Кандай акпарат менен бөлүшпөк? Сиз кабардасыз? Кайрылы таң, таңдар кутарламасы. Сиздерге алгысым чексиз. Бүгүн жанварлар тууралуу керемет акпараттар билип жатырбыз. Тың акпараттар менен бөлүшүп жатырсыздар. Бүгүнкү менин айткым келгени, жалпы мен жанварларды катты жакшы көрөм. Сонун ичинде менде ит жанварынан катты коркам менде. Ит адамдын досу, ит тууралуу ар түрлүү макалдар бар, жети казынанын бири дегендей. Бир кызыктуу окуяга мен бөлүшсөм, ошо убакытка дейин менен бирге 2002 жылы туулган болатын Талдыкорган каласында. Сол жылдары әкем маған ит сыйлаған болатын. Енді ит жақсы ит өзінің өлігін көрсетпейді дейді. Сол итім өте жақсы болған болатын, яғни басқа иттерден мені қорғап, ит деген адамды біледі ғой жалпы. Сол туралы айтқым келген ғой. Әрине, енді иттер жайлы қызық деректер көп қой. Мысалы, ит адамның мың сөзін түсінеді дейді. Сол жайлы білесіз бе? Я, мысалға, кейде болады атанан мен ұрсып қалған жағдайда, енді ит болған соң ол енді сөйлемейді ғой. Бірақ та көздеріне қарасаң бір мұң келіп, сенің жағдайыңды түсінгендей, сенімен бір тілдескендей болады. Ал сіз итіңізге қандай есім бердіңіз? Менің итімнің аты Ақжол болатын. Өкінішке орай жақсы ит өлігін көрсетпейді, қазір енді ол жоқ. Жалпы айтқым келгені, иттер кейде жақын дос болып кетеді ғой. Адамдардан да жақын дос, кеңшік атын жол серігіне айналады деп айтқым келген. Хабарласқаныңызға алғысымыз шексіз. Жақсы ақпаратпен бөлістіңіз. Есіміңіз кім болады? Қай сыныпта оқисыз? Есімім Диана болады. Талдықорған қаласының тумасымын. 10 сыныпта оқимын. Өте тамаша. Хабарласқаныңызға алғысымыз шексіз. Бағдарлама соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Енді қымбатты көрермен, бүгін бір шама қонақтарымыз түрлі ақпараттармен бөлісіп жатыр. Енді шынында ит адамның досы демекші, иттер жайында да, мысықтар жайында, жалпы жануарлар әлемі жайлы түрлі қызық ақпараттармен сіздермен бөлістік. Бір шама көрермен хабарласты, енді соның ішінде соңғы болып хабарласқан Диана есімді 10-шы сынып оқушысын жеңісімен шын жүректен құттықтаймыз. Сыйлығыңызды 2 аптаның көлемінде алуыңызға әрине рұқсат. Қымбатты көрермен, әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі хабарда жүздескенше. Ел аман, жұрт тыныш болсын, елімізде ағаштан бал, шөптен сүт, ағылған молшылық заман болсын. Әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.